Бейнебаяны саусақпен санарлық әншілердің бірі Шахизада. Бірақ әнші бұл олқылықтың орнын толтырғалы жүр. Жақында бір емес, екі бейнеклеп түсірмекші. Бірінші ән «Бал сезім» дегенін. Екінші ән кішкене жылдамырақ, жастарға жақын, клубный дейді ғой, жаңа билейтін, жеңіл кішкене сондай ән. «Сағынам» деген әнге тағы да бір бейнеклеп түсіремін. 98 жылдар шыққан ән. Бұл әнді де бір екі рет өңдегем, жолдасыма ұнамай қалды. Сөзі кішкене жеңіл деді. Кішкене енді қазір кезеңде сөзін де ауыстыруға тура келіп тұр. Отағасы тек отбасында емес, шығармашылыққа да тікелей араласады. 90% деп айтайыншы. Енді әнші ретінде 10%-ды өзім емденуіме болады ғой. Жолдасым өзі әдебиетке жақын, асекең. Келісіп пішкен тон келте болмас деген мақал әнші шаңырағындағы басты заң. Алайда болашақта би мектебін ашсам, билік өзімде болады дейді әнші. Тіпті жаңа мектебінің алғашқы даярлығын бастап кеткен. Жұлдызды мектепте жұлдыздың өзі сабақ береді. Сондықтан әнші биге 80% уақытын бөліп жүр. Ал Шахизададан қандай биші шығатынын осы дүйсенбі 20:00-де Маған арман бағдарламасынан көре аласыздар.